Assalamu alaikum azizler. Tabiat kuşağın özünün qoñır samalı, ayazlı taŋı menen öz qoşağına alğan göz pasının jäne bir ajayıp künü baslandı. Әлі қашанақ салқын самалын аязлы күлерге алмастырып үлгерген көз маусымы қыс пасына нәубет бермекші. Хәдемияқ алтын көз пасының өтіп кеткенін сезбей де қалыппыз. Соллықтан айтылса керек, уақыт жүйрік тұлпар деп. Жылдырымдай қас қағымның арасында өтіп кетерін. Өмір ташушылары қалмағанларыменен бәнт болып, уақытымыздың зымырап өтіп отырғанын кейде сезбей де қаламыз. Лекін осы ғанимет демлерден өнімлі пайдаланып, һәр бір мауриттың қадіріне жетіп білейік. Келешегіміз үшін әрекет етіп, барлық игілікті істер һәм табыслар үшін талпынып жасау һәр күнгі мақсатымыз болсын. Ерте тұрған адамның несібесі артық, ерте тұрған қиялдың бір ісі артық деген даналық пікір бар. Әлбетте, таң ерте таза хауадан нәпес алып, күнімізді саламаттығымызға ұнамлы тәсір көрсетуші дене шынығулары менен баслау саламат тұрмыс тәрізін қалыптастыруға жол ашып береді. Біз ойлаймыз, бүгінгі күні һәр біріңіз спорт пенен шұғылдануды үрдіске айландырғансыз. Бізбенен біргелікте дене шынығуларын орындап алың, соң көрсетуімізді дауам еттіреміз. Бұл Қарақалпақ тілінің мемлекеттік тіл билігін алғанына 31 жыл толмақта. Яғни 1 декабр һәр жылы елімізде үлкен байрам сыпатында белгіленеді. Біз бүгін ұсым нәсібетпенен көрсетуімізге мейман мұрат еткенбіз. Советский атындағы Қарақалпақ мемлекеттік көркем өнер музейі этнография бөлімінің аға ілімі қызметкері Айгүл Пірназарова. Айгүл апа, студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Айгүл апа, сіз өміріңіздің көпшілік бөлігін музейге бағышлағансыз. Ондағы милли экспонатлар, қала берді Қарақалпақ халқының милли дүрданалары есепланған ондағы аспап өскенелер, әлбетте Қарақалпақ халқының белгілі бір атамаларымен жүргізілген. Енді міне сол атамалар неше жылдар давамында халқымыздың бір фразеологизмлер дейміз, көнерген сөздер дейміз, Қарақалпақ халқының миллилігін қала берді, милли дүрданалары екенін аңлап жетеміз. Енді не деп ойласыз, бүгінгі күнде осы көнерген сөздер пайдаланылуымызда қай дәрежеде сақланған? Бүгінгі күнде айрым сөздер мұт болып баратырған жоқ па? Һәм бұған не себеп деп ойлайсыз? Біздің Советский атындағы Қарақалпақ мемлекеттік көркем өнер музейінде халықтың әсірлер давамында бізге мирас болып жеткен сондай әжайып дүрданалар сақланады. Олардың аталуы, өзіне тән атқаратын қызметі, оған қоса көркемлігі әзір тілдерде дастан болып, тек қана Қарақалпақстан, Өзбекстан емес, дүние халқын таң қалдырып отырғанымен, әр бір Қарақалпақстанда жасаушы мақтанса болады. Енді осы атамаларға келетін болсақ, өз дәуірінде қыздардың, жігіттердің арзу арманы болған нағызлы бұйымдар, ұсталар соққан небір үй мүлкілері атамасының өзі біздерге алтын мирас десек болады. Ал уақыттың өтуімен олардың тұрмыстан қалып кетуінің бірден бір себебі заманауи затлармен орын алмасуының нәтижесі деп ойлаймын. Біздің музейімізге келген, әсіресе бүгінгі күндегі жастар өздері естіген сөздерді көріп айран қалады. Бұл қандай затлар, атамасы нелерден ібарат, атқаратын қызметі қандай? Міне осылардың бәрін біздер музей қызметкерлері түсіндіріп, атамасы, қызметі, мәнісі бәрін түсіндірген ақта олар хайран қалып, біздің тіліміз жүде бай екен, не деген бұл біздерге ата-бабадан қалған мираслар деп өздерінің пікірін білдіреді. Мысал үшін айтатын болсам, бір қара үй, яғни отаудың өзіне байланысты не бір атамалар бар, менің өзім соны әр үлкен жасылкөлдермен сөйлескен ақтылары соны сұрап, зерттеп, өзім хайран қаламын, не деген бұндай сөздер, бай сөздеріміз бар деп. Енді оларды ешқандай басқа тілге аудару мүмкін емес, мәнісін бермейді. Соның үшін біздің музейімізде сақланып отырған осындай әжайып мираслардың атамасының өзі Қарақалпақ тілінің таза халында келешек әулетқа жетуінде үлкен қызмет атқарады. Соның үшін бұны тек қана музейге келген келушілерге, ямаса жасларға келсеңіз біз айтамыз деп қалмастан, біздер жасларымыздың санасына сіңіру бағдарында өздеріміз арнаулы лекциялар шөлкемлестіріп, райондағы алыс мектептерге барып, сондай жұмыстарды жобаластырып қойыппыз. Себебі музейдегі атамалар халық арасында қолданылудан қалып кеткен атамалар. Соның үшінам бұндай атамалардың мәнісін түсіндіру, олар туралы кең хаттек интернет арқалы мағлұматлар беріп бару бүгінгі күндегі ең үлкен вазифа деп ойлаймын. Демек, айрым сөздерді бір естіпеген сөздерімізді де ұшыратады екенбіз Қарақалпақ халқының. Өзім ауыл қызы болғалықтан, мен көбінесе ауылдың тілін қосып сөйлесем,
өзімнің үйімдегілер мен бірге қатынаста болып сөйлескендер хайран қалады. Сіз жоқ жердегі сөздерді табасыз деп. Мысалы үшін Захван деген сөзді айтсам мен, Захван деген сөз көп қыдыратын адамға айтылады. Захваны шығып жүре берді ғой дейді. Смер дейді. Аузындағы сөзін, қолындағы бөзін алдыратыларға смер деп айтады. Енді қазір тілімізге келіп кіріп кеткен бір сөз бар. Бір жақсы істі істесе, о, молодец дейміз. О, бәрекелді, жақсы екен десек болады ғой. Біреуді айтады, ол дым жадын дейді. О, ол дым сықмар, сараң десек болады ғой. Демек, әр бір келіп кірген таза сөздің мәнісі қаралпақ тілінде бар. Бар болғанда да бірнеше мәністен де бар сөздері бар. Сондай бір сөздерді айтып атырсаң айтады, бір түсінбедім бұл сөзіңе дейді та. Оны айтады, гүмілжілеу айты дейді та. Гүмілжі деген сөздің өзі сол түсініксіздеу деген мәністі білдіреді. Бұндай сөздердің қатары дым көп. Олардың бәрін біз соны білетұғын әулет, яғни бүгінгі күндегі жас үлкен әулет, соны мәнісін түсіндіріп айтып жүрсек, ол қарақалпақ тілінің сөздігінен ешқашан қалмайды. Ол музейге байланысты да бар, халық арасында күнделікті тұрмыста айтылатын сөздер де бар. Оларды дізіп, жазып, айтсақ, біздің тіліміздің бай екеніне және бір мәртебе халықты сендіре аламыз. Демек, сөз таңлап сөйлеудің өзі бір үлкен шеберлік. Қарақалпақ тілінің өзіне тән болған сөздерін айтудың өзі үлкен бір шеберлік. Әр бір шаңырақта дүниеге келген нәрестеге сол ісім таңланады. Әсіресе қарақалпақша ісімдерді таңлап қою өз алдына жарасымды. Бір уақытлары шетел сериалдарының қаһарманларының атларын қою әдетке айланған. Міне, осыған сіздің пікіріңіз қандай? Өзі ата-бабада нақыл бар. 40 жылда қазан жаңа, 50 жылда ел жаңа дейді. Осы жаңару менен бірге дәуір талабына байланысты хаттек ат қоюға да келіп сондай бір толқын кіріп кетті. Оны ешкім бекарлай алмайды. Негізінде ата-ананың вазифасы перзентке жақсы ісім қою, һәм кәсіпке бағдарлау болып есепланады. Енді перзентке ісім қойған уақытлары келешекте сол ісімге лайық перзент болсын, һәм атынан ұялмасын деген мақсатта ойласып қойған мақұл деп ойлаймын. Сіз жүре дұрыс айттыңыз. Бір уақытлары көрген кинолардағы ұнаған қаһармандардың атын қою, хаттек сол қайсы елдің киносы екенін мәнісіне түсінбей-ақ Изаура, Марианна және басқа да көплеген атлар қойылып кетті. Нәтижеде сондай біздің халқымызға жат ісімдер қойылып кетті. Ал оннан бұрын болса, біздің халқымыздың, яғни қарақалпақ халқының әжайып бір ісімдері бар. Батыр аналарымыздың, батыр мәрт қаһарман эпостардағы бір белгілі сондай инсандардың атлары қойылатын еді. Алпамыс дейді, қызлардың аты болса Ақсыңгүл дейді, Арзайым, Гүләйім, Тумарис деген атлар бар, Полат дейді, Мақсет дейді, Қуаныш дейді. Сондай хақиқи әртүрлі атлардың бәрі болып, бұл халықтың сол уақыттағы тұрмыстық түсінігінен келіп шықты. Қазіргі күнде біздің мына әсіресе соңғы 10-15 жылдың ішінде ата-бабамыздан қалған дәстүрлерге ітібар жүрек күшейіп отырды. Қыздардың милли киімге нәзір таслауы, хаттегі өзі сондай киімдерді киіп жүрулері, ұзатып берулері, не деген сән салтанатлы біздердің дәстүрлерімізге жарасқылы атларымыз қойылып атырыпты. Кейін уақытлардағы кеулігі қонымлы қуантатығын бір жағдай туылған қызларымызға хақиқи қарақалпақ қызларының ісімдері қойылып атырыпты. Һәм бұны мен олар мақтанып жүреді. Хүрліман деген атлар бар мысал үшін. Қандай жақсы. Хүрліман бақсы апамыздың құрметіне қойылған. Тумарис дейді. Басқа да Тумарис, біздің қаһарман аналарымыз. Құмар аналық, Құмар дейді, Құмархан дейді. Сондай етіп жарасатын атлады қойған атлар құлаққа да бір жақсы естіледі ол не. Халқымыз арасында тіл тазалығын сақлау үшін нелерге ітібар қаратуымыз керек деп ойлайсыз Айгүл апа? Тіл тазалығын сақлау үшін ең бірінші біздер жәмиетшілікті арасында өздеріміздің сөзімізге ітібар беруіміз керек. Сондай бір уақытлар болады, экскурсия өтіп атқан уақытлары мен өзім қарақалпақшасын таба алмай қалып ойланып тұрамын. Әмме хаттегі үлкен апаларымызға жегім еще конечно деп сөйлейді де, ау конечно дегеннің әлбетте деген қарақалпақшасы бар ғой, еще деген сөздің тағы деп айтса болады. Сондай қалейік қалемейік хаттегі кемпірлердің қарылардың арасына кіріп кеткен рус тіліндегі сөздерді алып тастап біздер таза қарақалпақ тілінде соған лайықты сөздер тауып сөйлеуіміз керек. Бір уақытлары болып тұрады, сол рус тіліндегі сөздер, басқа тілдегі сөздер өзінен өзі келіп қосылып кетеді де, бұл да қазіргі дәуірдің тілді шұбарлап сөйлеуінің нәтижесі. Соның ішінде әр бір міллет өзінің тілін менің ана тілім, менің мемлекеттік тілім, менің ана тілім, тілім осы менен шыққан деп қадірін біліп сөйлесе, ол тіл ешқашан тазалығын жойтпайды, һәм келешек әулетке таза халында жетеді. Бұл әрбір міллет уәкілінің ең тиімді вазифасы деп түсінемін, һәм өзім қолымнан келгенше осыған ітібар беруге әрекет етемін. Ақиқатында да жастарымыз сол сырт елден, сол сырт
тілдерден кіріп келген сөздерді қолдануға шебер. Ал жасы үлкендеріміз болса, сол қарақалпақ тілінің түпкілікті сөздерін қолданып, оларды кейінгі аулатқа жеткізіп беруші сол тикарға құралды атқарса керек деп ойлаймыз. Осы жерде менің пікірім, адам қаншалықты тіл білсе, соншалықты insan болып есептеледі. Инглиз тілін білдің бе? Таза сол тілде сөйле. Рус тілін білесің бе? Таза рус тілінде сөйле. Біздерде керісінше bir tilde başlap, ikinci tilde devam edip, üçüncü tilde jumaqlaydı. Bu barıp turgan tilge satqılıq bolup hesaplanadı. Til bilgen jaqsı. Soning üçin menin bugünkü kündegi jamiyetçilikke jaslarga aytarım, til üyrenin. El aralan qıdırın. Biraq sizler özüñizdiñ ana tiliñizdi haqiqi ata babañızdan sizge milli miras bolup qalğan dürdana baylıq bolğan tilde umıtpaw kerek. Sebebi til xalqtıñ qatnas quralı. Til bar jerde xalq bar. Xalq bar jerde til saqlanıwı tiyis. Bunu umutkan insan ol kalpın perzenti emes dep oylaymın. Sonun için tıl tazalığı bizim her birimizin hüzdanımızga tiyisli en tekargı vazifamız bolup esaplanadı. Aygül apay, endi osı jerde bir sorau tuuladı. Meselen halkımız arasında, jemiyetimizde jas ülkelerge hürmetsizlik körsetu yaki köşelerde unamsız hareketlerdi isleu bir madeniyatsızlık sıpatında kabul etemiz de. Endi sol tıl tazalığın saklamastan buzup söyleu, sol tillerde şuvarlap söyleudu de biz madeniyatsızlıkka kirgize alamız ba? Albette. Bul en birinci özündik özün hürmetleu bolup esaplanadı. Tilde şuvarlap söyleu insanın özünün kim ekenin körsetedi. Eger bilimli, tilde jetip biletin insan sen sol özün söyleyip atırgan tilde başka tilde kospastan pikirinde jetkeruge hareket et. Eğer jetker almaydı ekensen, her tilden sözünü kosup, şubarlap aytkan men on tınlaushiga jetpeydi. Bul madeniyatlıktın bir türü tilden tazalığın saklau bolsa, ekincisi jas ülken bolsun, jas kişi bolsun, birin biri hürmetlew bolup esaplanadı. Bul her bir insanın sanasına singen kasiyet bolu kerek. Kitap oku arkalı, biz äsiresе burunraqta baspadan çıkan kitaplardı oku arkalı, halkımızdın kündelikti turmusunda paydalanılgan sözlerini üyrenemiz. Мен өзім белгілі жазушымыз Кеңесбай Каримовтың Ағаби ақ қапшық атлы шығармаларын оқып, мен ескі сөздерді халық тілін әдеуір білемін деп жүрген пікірімнен қайттым. Ұлыма бұл ағамызға хаттегі өзіне де рахмет айтқанмын. Сондай дәрежеде халқымыз пайдаланған әжайып сөздерді шығармада орнына қойып, өлең-гүліне келтіріп пайдаланған сол уақияның ішіне кіріп кетесің. Өзің ішінде жүргенде сол дәуірде жасап отырғандай тәсір аласаң. Демек, біздер әдеби шығармаларды оқу арқылы ертеректе шығарылған біздің ғазинеханамыздан орын алған кинофильмдерді көру арқылы һәм жаңа айтқанымыздай жасыл көлдер мен сәубетлесу арқылы тіл тазалығына терең кіріп барамыз. Айгүл апа, бүгінгі мазмұнлы сөйлетіңіз үшін рахмет айтамыз. Енді міне осы бүгін байрам алды жақылап қалды. Сол қарақалпақ тіліне тіл билігі берілген сәне байрам. Осы байрам алдында замаластарымызға деген тілектеріңіз болса, мархамат естеміз. Жақсы тілек жарым ырыс дейді халқымызда. Бүгінгідей заманда құяшы жарқырап тұрған, халқы ауыз біршілікті, елі тыныш заманда жасау һәр бір инсан үшін үлкен бақыт. Қалп тазалығын, адамгершілікті, тынышлықты һәм бір-біріне хүрмет етуді тілеймін. Денсаулықтың арқасында жас үлкендер хүрметте, жас кішілер ізетте болып, һәр бір байрамнан байрамға ауыз біршілікпен жете берейік демекшімін. Тілектеріңіз орлансын, һәм міне осындай жақсы тілектерді тілеген үшін, һәм бүгінгі студиямызда біз бен сөйлесіп, мейманда болғаныңыз үшін мінедаршылық білдіреміз. Сау, саламат болыңыз. Рахмет, сіздердің де жұмыстарыңызды табыстар тілеймін. Рахмет. Сіздер көрсетуіміз дауам етеді. XIX әсірде жасап дүретушілік пенен шоғыланған ұлы ағартушы шайыр Бердақ Қарғабай ұлы елі халқына келешек әулетларға өзінен бейбаға мирас қалдырған тарихи тұлғалардың бірі. Көлемлі һәм құлы шығармаларыменен Орайлық Азия халқылары арасында көзге түскен белгілі классик шайырымыз мүлле мәдениятымыздың мақтанышы. Біз ұлы бабамыз Бердақ хаққында қанша сөз етсек те арзиды. Оның дүретушілігін һәр бір қатарынан рухи азық алып, тәрбие мектебі жаратуымыз мүмкін. 19-шы әсірлерде Қарақалпақ халқының әдебиет тарихында өлмес көркем сөздер еткен Бердақ шайыр болып есепланады. Бердақ Қарғабай ұлы 1827 жылы Арал теңізінің түсілік жағасы Аққала деген мақанда шаруа һәм балықшы шаңырағында дүнияға келген. Бердақ тек шайырлық өнеріне ие болып қалмастан қосықшы һәм бақсы болған.
ол ең дәсліп қосық айту, бақсышылық өнерін еліп, кейін шайыр болып қосықлар жаза баслаған. Қалық дастанларын, ам, өзінің шығармаларын дутарға салып айтуы менен бақсы атанған. Ол бақсы болып жүргенде, халықтың ауызекі әдебиетін жинау менен де шұғылданған. Бердақ Қарақалпақ халқының атақты шайыры. Ол 19-шы ғасырда жасап өткеніне қарамастан, көп шығармаларды қазір ғана жазғандай. Мысалы, салық қосығы. Сұлақларды әділетсіздікті ашық айтып айтқан. Бердақ мәрт шайыр, батыр шайыр десек болады. Себебі ол дәуірем жүді әбір шайырлардың басынан сипайтын заман болмаған. Әр түрлі қарама-қарсылық, әр түрлі топарлар, әр түрлі класслар, демократиялық көзқарасқа ие шайырды ол оқыларды әмі жақсы көре білмеген. Бердақ сөз ұстасы, сөз зергері сипатында мен әзір ойлаға қарасам оған аңсып болмаған. Бірақ соған қарамастан ол беккен позицияға ие шайыр болған. Әсіресе ол тіккелей айтуды қалеген сөз топарына, қалеген бір кластың өкіліне оның шығармалары дәлелдейді. Мысалы, Амангелді, Ерназарби, Айдос Баба шығармалары, бұлар жаңағы үш тұлға тарихта болған адамдар. Үшеуі халыққа бидайлықпен қызмет істеген. Уақытынан бұрын өмірінен кешкен адамдар, мысалы Амангелді. Амангелді де болмаға, барып қаннан қан алмаға, келіле кесіп жан алмаға қай бірінің үш Амангелді. Әрін қаласаң, бұл қатарларды айтуға үшін адамға жүріп керек. Адам батыр болу үшін қылыш алып, қалқан алып, майданға түсіп кету шарт емес екен. Туыры сөз мінінен батыр болуға болады екен. Бұдан басқа, енді тикарғы шығармалары, тикарғы жанры Бердақтың лирика, лириканың әрқилі түрлері бар. Онда дидактикалық лирика, сатиралық лирика, тарих, һәм тағы басқалар, азаматтық лирика көп онда. Бірақ оның дөрекілігін салмағын мен айтар едім, оның дәстүрлері елейді. Тұрмысты кең эпикалық масштабта суреттеу жағынан 19-шы ғасыр Қарақалпақ әдебиетінде Бердаққа теңесетін көркемсіз ұстасы жоқ десем асасыл деген болмаймыз. Әлбетте Күнқожаның оның замаласы, Әжінияздың, Өтештің біздің әдебиетімізге қосқан үлесін бекерламаған алда Бердақтың өз алдына бір төбе болғандығын біз әзірем айтуымыз керек, көпшілік мойындады. Еле де жас әулетке түсіндіріп беруіміз керек. Жоғымнан таппадым дәрек, сардарымды іздер едім, мен сорлыға дауран керек, дауранымды іздер едім. Шарқтаптан тұрақ аштым, Науаидан сауат аштым, Физулиден дүрлеш аштым, Дилуарларды іздер едім. Бердақ шығармалары оға да жай халық тіліменен жазылған. Соның менен бірге өз халқының тіл байлығын, сөз маржанларын шебер қолдану арқылы шығармалары жоғары көркемдік дәрежесіне ерскен. Кеуліне түйген һәр бір сөзін, халық ойын, эпитет, теңеу, гипербола, антитеза һәм метафоралар арқылы суретлейді. Шығармаларындағы һәр бір уақия тұрмыстан алынған хадиселер декарында сөз етілген. Бердақ тек қана біздің Қарақалпақ ауыз әдебиетінің дәстүрлерін дауым етумен шектелген жоқ. Ол дүние әдебиетін білді. Оның қосқыларында Арасту деп Аристотельді айтады, Платонның атларын ұшатамыз, Физулидің, Мақтымқұлының, Әлішер Науаидің һәм тағы басқаларының атларын ұшатамыз. Демек Бердақ үлкен ізленген шайыр. Ол тек қана Қарақалпақ әдебиетінің шекарасымен шектелген қалмастан дүние әдебиетін, әсіресе шығыс әдебиетін білген шайыр. Кітаби тілден білген шайыр, өйткені оның Хорезм, Шежіре шығармаларының қолжазбалары сақталған. 1960-шы жылдарда Қарақалпақ жазба әдебиеті болмаған дегенлер тартыстар болған. Кейін ала біздің ілімпаздарымыз Бердақ, әсіресе Бердақтың Әжінеясын қолжазбаларын тауып, Қарақалпақ әдебиеті жазба әдебиетке ие болғалы 19-шы ғасырдан бастап дәлелдеді. Бердақ Қарақалпақ халқының қайғы хасіретін жырлауменен бірге оларды жасауға жігерлендірді, социалдық теңлік үшін күреске рухландырды. Шайырдың халық үшін,
жақсырак қосықлары, Ерназар би, Амангелді поэмалары, Ахмақ патша дастаны осындай мәністегі қарақалпақ халқының ой сезіміне тәсір ететін шығармалар болды. Ақ будайы тұрып сулы сепкеннен, таза салы тұрып шығын еккеннен, жөнсіз 40 күн қайғы уайым шеккеннен, денсаулықта бір күн шатлық жақсырақ. Dünyaga çıkkan son baktın aşılsa, düşmanların ayağına bas ursa, jau bağını bekı kolun kausırsa, közde alartkandan izzet jaqsıraq. Jumıs isle tuulgan son el uşun, jamıngı ayama elde yer uşun, kindikten kan tamıp tuğan jer uşun, ölüp ketkeninşe kizmet jaqsıraq. Berdaqtın akademiyalık baspasın men oleyman. Şahsat kaydeden kolgalı bürük. Oluma alğanda Berdaq'tın dörütüşlüğün kalesilik dəvrü kosqarasından janadan ızetliğimiz gittik oleyman. Ele ızetliğinin mesele köp Berdaq şağırmaların tili, Berdaq şağırmaların tarihi şağırmalarında qaharman obuz jasau meseleleri, Berdaq şağırmalarında aforizmler, hem tağıbısqa meseleler, Berdaq şağırmaların janlı gözükşeligi, onun ısırlı gözükşeligi, Berdaq'tın şağırmaların Orta Asya, Kazakistan, dünya edebiyat kontekstinde izletilip hem de başka meseleler köp. Men oylayman, ilimpazlarımız, jaslarımız bu nasıl özün ülesin qosadı. Berdaq'tın şağırmalarını izletilip, jaña dünya kösqarasından izletilip etti oylayman. Hazırkı zaman onun üçin hämme imkaniyetlerini aşıp qoyupdı. Berdaq'tın körkem obrazını jaratuwda ele de küş qayrat salımız etti oylayman. Ұлы сөз зергері, Қарағалпақ әдебиетінің классик шайыры Бердақ Қарғабай ұлының әдебиетіміз, мәдениетіміз тарихында қалдырған бебаха мираслары неше әсірлер өтсе де өз құнын жойтпайды. Ондағы халық үшін жан күйдірген патриот шайыр сезімдері бізді және де рухландырары сөзсіз. Соңғы уақытлары социал тармақларда үш үкесін өрттен аман алып шыққан һәм бұрынғы ауқам көлемінде бірінші мәрте медаль менен сыйлықланған 6 жаслы қарағалпақ баласы хақында журналист Өмірбек Ермановтың мақаласы көпшіліктің диққатын тартты. Бұл уақия бұдан 36 жыл бұрын, яғни 1984 жылы жүз берген. Біз көрсетуімізде 6 жаслы пайтында қаһарман болған замаласын саққанда сюжет даярлаған едік. Струна себеп болды. Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің Таралық тыныс сақшы газетасына ветеранларымыздан, ішкі істер ұйымдарында істеген көп қана ел ағалары, апаларымыздан көп қана суреттер, архивлер келіп тұрады. Бұл біздің редакциямыздың Arkivinde İçki İşler Ministerliğinin Veteranlar Kengesinin başlığı Nauruzbayga Talmuratov'un köplegen arkiv suret foto suretleri, mahallaları jaylaşkan. Soğun içinde menin bir diqqatqa tartqan jeri foto suret boldu. Foto surette 80-ci yılları elimizin juqarı uyumlarında silegen aqsaqallarımızın biri kişkene bir balaga medal tapsırıp atırgan sureti boldu. Surette İçki İşler Ministerliğinin Сол уақытта басшылары, өрт қауіпсіздігі тарауының басшылары да сәуленген. Сол сурет бойынша біз Наурызбайғадан мағлұмат сұрауды ойладық. Лекін қазіргі пандемия дәуірінде
Laurus Beyğampsın jasın hesapqa alıp onun üyine baruudu makul görmedim. Soluktan biz surette artık planda İşkisler Ministerliğinin Urt Kavupçılık bölümünde istegen sol vaqta Viktor Ivanovich Şibinitski nazerimizi tarttı. Sonundan biz asıgıp Viktor Ivanovich izinden tüsüp sol mağa suret tural mağlumat berin kanday neler boldu sol vaqta dep ona ötünüş ettik. Redaksiyamıza kelip suretti körgenden özü de tağlandı bu suretler saqlanıp kalıptı o. Nauruz Bey ağamızğa rahmet dedi. Sizlerge rahmet dedi. Osu suretti tawğanız üçin dedi. Balanı sol vaqta atın familiyasını umutkan eken Viktor Ivanovich. Balanın bir oraq balğada turatı onun. Hazır günde kay jerde isleydi, ne talap isleydi, oyağının kabarı joqlığını aytdı. Ya suretti balanı tawu boyunca her kimden mağlumat aldık. Köpçülüge tek sol vaqta vaqiyanı azmas eles biletken oraq balğada Makankomda köp yıllar davamında silegen Jalgas Ağa degen bardı. Sol Jalgas Ağadan sorasanız bu hakkında malumat alınmış mümkün dep mağan özüm maslahatım berdi. Jalgas Ağanı tawdı. Bol jigitti tanıtığın, eleydi, elege şekem sol oraq balğada jasaytığın aytdı. Qaharmanlıqtı bul dastep kişkeneligimdegi tusqallarıma bolğan mirvanlığım dep tüsündirdi bu. Ondan keyin makala Tınıslık Saksı gazetasında çıktı. Көпшілікті қызығушылығы оятты. 1984 жылы 18 февраль. Қыстың қаһарлы суық күндерінің бірі. 6 жасар бала Рашид Досжанов үкелері менен үйде жалғыз қалды. Қатты қызған морыдан қамыс плита алысып шана басылады. Өрттің ішінде қалған нәрестелер тұншығып атыр. Сол байыт туысқаншылық мехрі менен өзін отқа ұрған Рашид қаһарманлық етіп бауырларын, туысқанларын аман алып қалды. Уақытта орақ болға келатында жүме көрінбайып 115-ші айда жасап атырып едік. Катил жоқ, бір қапталда пеш құрып қойып едік. Енді ойнап атырмыз. Парит інім бар, Азамат бар, и Замира қарындасым бар. От шығып патологтағы не сыбау түскеннен кейін өзіміз қорқып, шоршынып соменен екі bir inim men bir qarindasimni alıp çıktım. Odan keyin beşikte jatqan Azamat inim var edi 82 yıl. Onam şişip alıp dalağa qalay çıkarğanımdı özüm bilmeyim. Azir endi gazetke çıkarılğandan keyin körip özime özüm ayran qabatırmız o kişkantay bola tura. Sonday dau jüreklik qılıp inilerimni qutqarğanıma. Sol vaqtlar endi ağamız bizlerdi qutqarıp qalmağanda bunday dərəcəyə gelmegen edik dep oydan ötkeremiz. Әлбетте ағамызға мінеттарман, бір өмір қарыздармыз енді. Енді сол кезлері ағамыздың істеген іс-әрекетлері, мәртлігіне әзірге шейін хайран қаламыз. Үлкен адам істей алмаған нәрсені 6 жасар бала істегеніне көп адамдар елеге дейін хайран болатын шығар деп ойлаймын. Сол бесікте жатқан бала мен болама сол уақытта. Кейін естіп отырсың, ағаң құтқарды деді. Көп нәрселерге есімді білген уақытта естемес о вақиялар. Сондай 2 інісімен бір қарындасын құтқарды деп айтатын еді. Сол бір елегеден сенеміз, елегеден әйтеу көп жерлерде жәрдем беретін еңіларды арқа сүйіміз ғой ауа. 36 жыл ілгері болған уақия көпшіліктің есінен шығып үлгерді. Бұл тек қана үкелерін құтқарып қалған қаһарман, һәм сол пайтта перзентлерінің аман қалғанына қуанған ата-ананың, туысқанлардың ғана ядында ұмытылмас із қалдырды. Себебі олар һәр қадемде, һәр заманда бұл уақияны тілде дастан ете бермеді. Олардың кішіпейілдігі сонда, қаһарманлығын мақтаншақлық тілге алмады. Ата-анасы үшін перзентінің кішкенелігінен туысқанларына ұсындай мехірлі болып, оларға қайта өмір бағыш етуі сөзбенен жеткеріп болмас қуаныш болды. Жанған ыстықтың нәтижесінде кейінгі жаңағы өрттеушілердің айтуы бойынша сол алысып плиталар нелер сонымен сол жерге түскен ғой құлап сол уақытлары сол бал әстағырын түсіп сол ең болмаса алла тағаланың берген бір несі шығар деп ойлаймын ол балаға. Сол келіп әлсағарын сол қорықпастан сол балаларды әлсағарын алып шыға берген ғой білінбеп.
Yengeyinde so yeng kışkanday jana balam azamat kalıp koygan so besikte. So itip oğanan barıp yengeyinde so besikte balanı alıp çıkan go. Olar yenden kaptalarının bari kamız plita ana mına men sırtı jana sıvalgan jay oğuklarda. Karasam jok tek kul kagan boğan. Son kuva. Temin o kezdimde ol şay hakkında yanmasa tek balları dedim. Ballarım ama ba dedim boğan. Söyle bir konsum gibi oturup körüne koygan eken. Söyle ballarımı da gördüm. Boldu. Soların amallığım gördüm. Boğan başka geçen zaman kerek olmadı bu okular. 17 fevral günü papası əbetlenip olup şumusqa ketken edi. Men qamırğa, tandırğa qamır ilep, nan jawayın dep, söyüp azamat balamdı besikke bölüp, çayqap oturun bala, men nan jawıp keleyin dep tandırğa ketken edim. Söyüp ol tandır alısla bolğanlıktan endi waqtı ötünkürödi. Söyüp tandırğa nan jawayın dep atsam bir qonsum jügürüp keldi. A senin üyin örtenip atır dep. Со өртеніп атыр деген сөзді есіткеннен кейін мен енді ол уақытта сәл жасылауман, шоршынып кетіп бірден жүгіргенмін, қысайы болғандықтан қалың-қалау киініп жүріп едім. Киінгенменен ол қалай киімдерін шешіп тастағанымды немді білмеймін, тек өзіме келіп қарасам бір көйлекпенен далада суықта балам жайдағы өрте жайдың ішінде бесікте қалып еді деп өзімді отқа жайдың есігін жүгіріп келіп ашып те өзімді отқа ұра бергенмін. Отқа ұрған менен ана сонша адам мені жібермеген, жібермесе де күш бермей бір екі жүрет ұрғанмын. Соның арасында айтып бақырып, маған шақырып, сен балаларың мына жақта аман оттан шықты деп мені енді зорлап апарғанда етіп қонсын үйіне балаларды апарып қойған екен, сол күш бермесем, соны мен ептеп апарып, балаларымды көр еңірғанда өзіңе келесең деп балаларымды көрсетті апарып. Көрсем сол қорқыныш, ана суыққа бар болған соң от деген қатты қорқынышлы. Көп аққа дейін балаларымды төлеп көрсем, сонда да бір өзіме келе алмай не қылдым. Шүкір балаларымның төрт үшеуі де бар екен, һәм қонсының бір қызы бар еді, қайнағамның бір қызы бар еді, бесеуі үйде. Ал қонсының қызы мен қайнаған қызының пальтоның жағаларына дейін күйген де отта. Рашид балам менде 5.5-6 жасарға шамалас уақыты ғой. Сол уақытта мама дейді, сен мен дейді жолдың ортасында азаматты құшақлап алдыңа жүгіріп жүрмен, сен қарамадың мен дейді, көрмедің дейді. Сонда менің жана жолда алып жүрген, көзін құшақлап жүрген баламды көзім көрмеген. Тек болғаны мені оттың ішінде қалды деп өзім қатты неғып отқа жүгіре бергенмін де. Анау жырылдап жүрсе де жалғыз көйлекпенен соны көзім еш көрмеген, қанша шырқырап жүрген. Кейін өзіме келгеннен кейін барып сездім сол айтқандарын нетіп. Рашид Тошанов пайтақтымыздың Таслақ ел аты тұрғыны. 18 жылдан берлі Елабат Макан Бұқаралар жиынында халқымызға қызмет көрсетіп келмекте. Оның кішкенелігінен ісілген мартлықлары келешек әулетқа үлгі болары сөзсіз. Туысқанларына болған күшлі мехірі, оның кішкене болуына қарамастан өзінің өмірін қауіпке салып, отқа ұруы, оларды аман сақлап қалуы қайсы бір заманда да тілге алсақта арзитұғын тарих болып қалды. Бұндай кеулсізлік ешбір шаңарақта жүз бермесін дейміз, лекін мехір бұлағы ешқашан сарқылмасын. Өзбекстан Республикасы президентінің 2016 жыл 31 октябрьдегі халықты дәрі өнімлері һәм медицина бұйымдары менен тәмилеуді және де жақсылауға қаратылған ләжлар хақындағы қарарына тикар шеттен алып келінетұғын. Сондай-ақ, мемлекетімізде ісілеп шығарылған дәрі өнімлері һәм медицина бұйымларын ұсақлап һәм көтере сату саудасы үшін сауда үстемелері белгіленген еді. Қазіргі аязлы күз қыс күндерінде грипп кеселіктері көп ұшырасады. Сондай-ақ, коронавирус пандемиясы дәуірі қоралардың дәрі дармақларға болған мұтажлігі артты. Солай екен, олар дәрі дармақлар сатып алуда әр қилі бақаларға дос келуі мүмкін. Бұнда жағдайда қоралар құқларын қорғауға монополияға қарсы күресу комитеті жанындағы тұтынушылар құқларын қорғау агентлігі қызмет көрсетеді. Өзбекстан Республикасы президентінің 2016 жылы 31 октябрьдегі ПХ-26-47 санлы қарар қабыл етілген. Осы қарарда белгілеп көрсетілген, яғни дәріханаларда дәрінің тұрақтылығын тәмилеу мақсатында, мәселен, көтере сауда үшін 15%,
Al usaklap satı için 20%'ten yukarı bulmağın üstüme koymak gerek. Mesela su aralıkta satı kursetip belirlengen. Agentlik tarafından da Monopoliyaga karşı kösüp komitet tarafından da turaklıkta tamili boyunca bir kança işler emelge asırıldı. Mısallar etinde aydınımız mümkün. Hazır tutunuşu var, darğanadan dar alatığım olsa birinç ne övette bahası kımbat deyip özünde güman payda olatın olsa agentlik tarafından kişi oktyabr ayında дарынар назарат болды іске түсірілді. Осы жерде дарының атын жазып іздеу берсе, егер де со дары хақында толық мағлұматтарды алу мүмкін. Бүгінгі күнде пандемия шартында дары өнімдеріне талап артып кетті. Енді талапты қанатландыру, һәм мәселен тұтынушылардың ортасында бір гүмілжініп жүрген сұраулар пайда болатын болса, қандай да бір дарын алды, алған уақытта мәселен тұтынушы өзінің жа алатын товар хақында мағлұматты білу керек болды. Бұл Өзбекстан Республикасы тұтынушылар құқықтарын қорғау хақындағы заңда көрсетіп берілген. Мына толық мағлұмат алу құқығына ие. Енді дәріханаларда оны жеңілдестіру мақсатында һәм де дәрі бағаларын тұрақты түрде қадағалау үшін Telegram мессенджерінде дәрі нарық назарат боты іске түсірілді. Бұл іске түсірілген уақытта дәрідегі өзі шекленген бағасы қанша болуы мүмкін деген сұрауларға толық жауап ала алады. Чекті сұрау бұл өзінің мәселен құқын тіклеудегі ең тек арғы факт есепланады. Суманың парқын жаңа бот арқылы да білуі мүмкін. Одан кейін жаңа дәріханаға керек болса лицензиясын бекарлауға шегін алып барады. Енді бұл боттың жаратқанда абзалық тарифі бірінші нәубетте Өзбекстан Республикасында жәмиетшілік қадағалауды тур жолға қою. Ең жақсы ұстаз деген екен данышпалардың бірі. Әлбетте, бұл өтіп бара тұрған уақыт аралығында әрбір нәрсені тәрезеге салып, оннан дұрыс шумақ шығарып, жақсы тәріплерін қабыл ету әрбірімізді жақсы істерге баслап барары анық. Солай екен, бүгінгі күнде сіздің өміріңізден жақсы істер менен із қалдырсын. Аман болыңыздар.